Өзге де тағырыптарға ойысақ, ереже бәріне ортақ, дегенмен оны елемеген жағдайда өзіңе де, өзгеге де қауіп төнуі мүмкін. Мәселен, жыл басынан бері жол ережесін сақтамаған жаяу жүргіншілерге қатысты тиісті хаттама толтырылды. Сонымен талап бұзғандар қандай жаза арқалайды, қаншадам жауапқа тартылды. Алдағы бейне материалда. Павлодарлық тәртіп сақшылар тұрғындарға жолда барынша абай болуды ескертеді, дегенмен оны ескермей есіретіндер де баршылық. Полицейлер жыл басынан бері 112 құқық бұзушыны анықтап хаттама толтырған. Олар жаяу жүргіншілер жолы арқылы белгіленбеген жерде және тыйым салынған бағдаршам белгісінен өтіп, өзінің өмірі мен денсаулығына қауіп төндірген. Мәселен, 12 қаңтарда ер адам Торайғыров көшесі бойымен автомобиль қозғалысы жиі болатын бөлік арқылы жүріп өтті. Ол өз денсаулығымен өміріне қауіп төндіріп қана қоймай, жүріп бара жатқан көліктерге де кедергі келтірді. Дәл осындай құқық бұзушылық Академик Сәтбаев көшесінің бойында тіркелді. Ер адам жолды белгіленбеген жерден кесіп өтті. Аталған екі адамға қатысты полиция қызметкерлері Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 615 бабы бойынша әкімшілік іс қозғады. Было зафиксировано на проезжей части по улице Академика Сатпаева. Аталған бапқа сәйкес ереже бұзғандарға 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, ал заң бұзушылық тағы қайталанса 20 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 3 тәулікке әкімшілік қамауға алынады. Ал қала тұрғындары жолдан өткенде қорқамыз десе, енді бірі өздері де арасында асығыстықпен тәуекелге барып тыйым салынған жерден өтетінін айтады. Прямо асығып жүрме, білмеймін, бір жерге асығама, машиналар постоянно осылай нетеді. Қорқасын тұрады жолды өткенде. Қарамайды да ғой, жолдың ортасымен жүгіріп өтеді магазиндерге. Қарамайды жолды өткізем, машина өткі бар ма жоқ па, қарамай жүгіріп өтеді. Өзіммен машинам бар, мен қарап отырамын осындай жолдарда. Балалар немесе үлкен кісілердің өздері жүгіріп өтеді қарамай. Мына қазір осы светофор қызыл жан тұрса да жүгіріп өтеді. Жол ережесі сақталды ма? Иә, сақталып отыр. Өздеріңіз қаншалықты сақтайсыздар? Көбінесе сақтаймыз, арасында жүгіріп кетеміз. Адам ұзақ өмір сүру үшін алдымен оңға, содан кейін солға қарауы керек. Расында сақтансаң, сақтайды дейді. Осы ретте жолдан өткен кезде аса мұқият болған жөн. Құлаққапты шешіп, мобильді телефонға қарамай, жан жағыңызға зер салыңыз. Тек естен шығармаңыз, бағдаршамның жасыл түсі жанған уақытта барып жолдан өту керек. Әркімнің өмірі өз қолында. Гауһар Муса, Юрий Белевский, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.